Өздеріңізге белгілі Италия асханасы өзіндік пасталармен ерекшеленеді. Пасталардың түрі өте көп. Солардың бірін бүгін арнайы тұздықпен дайындап көрейік. Менімше өте дәмді болады. Ашшаяндардың бірнеше түрі бар екенін ескерген жөн. Бүгінгі менің пастама жолбарыс тектес ашшаяндары қажет. Оларды екі күннен артық сақтауға болмайды. Және табиғи түсі ашық қоңыр болуы қажет. Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Дәмді тағамдар жасайтын уақытта келіп жетті. Яғни, сиқырлы асуй бағдарламасы басталды. Ал бүгін бізде қонақта телерадио жүргізушісі Айдын Жасыбай. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Қалың қалай? Жақсы. Көзіңіз жақсы ма? Барлығы жақсы. Олай болатын болса, бүгін бізде ас мәзіріміз өте оңай, әрі қарапайым, әрі дәмді. Мінекей керекті заттарымды өзіммен бірге ала келдім. Ең бастысы біздің бүгін песто тұздығындағы спагетти болмақ, соған арнайы мінекей шөптеріміз. Базилик шөбі, ақ желкен, черри қызанақтарын кішкене бірнеше түйір алдым. Ең бастысы бізге хош иіс сыйлайтын мінекей бірнеше түйір сарымсағымыз қажет. Негіз оңай ғой, негізі. Өте оңай, өте тез. Негіз ол оңай болды. Одан да оңайлату үшін мінекей алдын ала ыстық су қайнатып қойдым. Ал енді бүгін кіммен келдің? Мен енді өзіме таныстырайын. Бірінші бер жағында отырған менің анам, негізі. Енді көптеген бұл бағдарламаға келген қонақтардың көбісі анасын алып келмейтін сияқты, сондықтан мен бірінші мен анамды алып келіп отырмын. Енді қош келдіңіз. Жалпы өнерге сүйреп жүрген осы кісі, негізі әуелі Алла, екінші осы анамыздың арқасы. Мінекей Алматы қаласынан қонаққа келіп қалған болатын. Сол қонаққа келгеннен кейін бірден осы сіздердің бағдарламаларыңызға алып келген жайымыз бар. Енді менің тамақ жасайды, жасамайды деген осы кісі біледі тікелей енді қырсырының барлығы. Есімі Фарида Мүсенбек қызы. Қасында отырған менің Рүстем деген бауырым. Енді бұл жігіт әрдайым қасымызда бірге жүретін бауырларымыздың бірі. Енді бұл жігітте көп нәрсе біледі мен туралы. Бірақ енді менің қолымда тамақ жасап жеп көрді деп айта алмаймын. Бірақ енді басты нәрселердің бәрін көрді. Олай болатын болса, мінекей бүгін бізде ас мәзірімізде песто тұздығындағы спагетти және жидекті салат болмақ. Бағдарламамыздың бас серіктесі Евразиан Фудс Корпорейшн ұсынатын Златый Горы шедевр және три желания өнімдері. Мінекей ең алдымен бізге мінекей базилик және ақ желкен шөбі, лимон, пияз, сарымсақ, черри қызанағы және бірнеше дана теңіз ас шаяндары. Маған осы қызық болып тұр кішкене. Иә, песто жаңағы спагеттиімізге қосамыз. Соусымызға қажетті пармезан ірімшігі және бірнеше түрлі дәмдеуіштер, шедевр майын қолданамыз. Ең бастысы жақсы көтеріңкі көңіл күй. Иә. Арғысын арғы түсіндіре жатамыз. Солай ғой. Ендіше ісімізді бастайық. Маған не істеу керек негізі? Бізге жеткілікті мінекей осындай бір 150 грамм көлемінде спагеттиімізді. Негізі біз жатақханада көп тұрдық қой басында. Манас. Сол кезде осы спагетти деп айтады ғой мына. Ең оңай дайындалатын негізі тағамдардың түрі деп ойлаймын осы. Енді оны әр аспаз өзінің жаңағы талғамына сай әдемілеп жасайды ғой, бірақ дегенмен де осы ең жеңіл дайындалатын тағамдың түрі сияқты болып көрінеді маған. Әрине, оны одан да дәмді қылатын оның тұздығы болып саналады. Тұздығы, иә. Сол себепті бүгін песто тұздығының классикалық түрін, ең оңай түрін пайдаланамыз. Енді біздің спагеттилеріміз піскенше біз тұздығымызды дайындап үлгеруіміз қажет. Бір турап тұратын нәрсе керек пе? Енді жалпы Айдын, өзің Италия асханасы туралы не білесің? Енді өнер адамысың да, жан жақтысың. Италия тағам деген, осы Италия тағам деген кезде бірден осы спагетти екі көз алдымызға елестейді ғой негізі. Спагетти, пицца, иә, иә, болоньез деп жатады ғой бір. Сол тағамдарды бірден сұрауға тырысамыз енді Италия. Бірақ енді Италияның негізі соусы жақсы дейді ғой. Тұздықтар. Тұздықтар, иә. Сондықтан сол тұздыққа сәйкес сол Италияның тұздығын алуға тырысамыз кез келген бір орында, бір кез келген жерде бір тамақ жей қалатын болсақ. Бірақ енді үйде бір Италияның арнайы тағамдарын жасаймыз деп айта алмаймыз. Өйткені қазақпыз ғой, әйтеуір қандай тағам түрі болса да әрдайым тұтынуға тырысамыз. Оны анау жігіт жеуі мүмкін, Рүстем деген жігіт, өйткені сондай жерлерде көп жүреді өзі.
Енді өзің қандай аспасың енді? Үйде тағам әзірлейтін кезде болып қалам ба? Мен мамамнан сұрап көрейік оны. Енді кішкентайынан бірге жүрген осы кісі біледі ғой негізі. Бірақ үйде көп болмаймын, бірден айтайын. Иә. Не айтасыз? Айдын туралы аспаздық шеберлігі қандай? Ал, құрметті Манас, мінекей енді менің баламда аспаз тамақты керемет дайындайды деп айтпаймын, бірақ енді біз балаларымызды кішкентай кезінде жұмысқа кетіп қаламыз, үйде өздері қалады, әпкесі бар, кішкене інісі бар. Сонда спагеттиді бұлар былай түсінеді, осылай қамырын суға қайнатып алады да дайын кетчуптар болады ғой. Мына мен алдында тұрған болу керек осы кетчуптар. Сол кетчупты бетіне құяды дағыны жейді. Бұлар осылай қабылдайтын. Спагеттиді италиялықтар осылай дайындап ішеді деп. Енді бүгін тұздықтың бір түрін көрейін деп отыр. Бұдан кейін мен ойлаймын, балам керемет спагетти пісіре алатын шығар деп. Негізі жұмыртқа құруды қатырамын. Жұмыртқаны. Бәрекелді, ол да өнер жұмыртқа құру. Иә, жұмыртқаны қорып жейді міндетті түрде. Екінің болына келдермейді негізі. Әрине. Бірақ дәнді тағамды жегенді жақсы көремін негізі, оны мойындаймын. Бәрекелді, олай болатын болса, мінекей сондай бүгін сәт туындап тұр енді. Иә. Сорпа тамақтарын жақсы көреді негізі. Бұны былай қыламыз әйтеуір. Тура сен сияқты жаңағы қайнап тұрған суға картошын саласың, үстіне бірінші етті жарақ салып қайнатып аласың ғой, кез келген еті. Тауықтың еті бар деген сияқты, қойдың еті бар, жылқының еті бар деген сияқты. Үстіне жаңағы картоп саласың, одан кейін пияз саласың деген сияқты, сосын түрлі дәмдеуші өзін өзі дайын болатын тағам ғой негізі сорпа деген. Бәрекелді, нағыз аспаздың өзі екенсің ғой, иә. Олай болатын болса, мінекей көрермендеріміздің назарына тұздығымыз үшін бізге бірнеше түйір базилик, жасыл балғын және ақ желкен қажет, бір түйір сарымсақ салдық. Енді кішкене майымызды құйып араластырып аламыз. Жай ғана май емес, бұл шедевр. Иә, отандық өнім, шедевр май. Тұздықты да енді әр жасаған тағамның мөлшеріне, көлеміне қарсы аласыздар. Бірақ қызықты оқиға есіме түсіп отыр. Мына пармезанды күштеп өткізе берсең сөзің аузыңда. Бір күні енді алғашқы тамақ жасағанымды айтайын деп отырмын оқиғаны. Иә. Бір күні бір үй салып жатырмыз енді. Біз енді қазақпыз ғой, енді үйге салуға, құрылысқа жақынбыз ғой негізі. Міне мамам отыр ғой. Үйге барсам өзім танымай қаламын үйді кейбір кезде. Манас. Өйткені бір қарасаң бір комнаттан қосып атады, бір бөлені алып тастайды. Түсінбей қаласың өзің. Осы үй ма деп қаламын кейбір кезде. Сол бір күні үй соғып жатырмыз. Енді анау үйде құрылысшылар бар ғой енді. Соларға тамақ дайындау керек болды. Сөйтіп тамақ дайындау бізге енді сонымен бірге қосып алғанбыз ғой енді. Бір күні мамам күніге тамақ дайындайды ғой енді. Мама жұмыста болып кетті өзі анам. Сөйтіп енді оларға тамақ беру керек. Мен бір қателеспесем 6-шы сынып оқимын ау деймін. 6-шы сынып па, сондай 7-шы сынып па, сондай оқуым керек. Тамақ жасай алмаймын. Сосын бірінші рет макарон дейміз ғой. Макарон қорғаным есімде. Сөйтіп енді олардың да қарны аш, макарон жасап сөйтсем тұзылынып кеткен ғой, мен тұзы қосатынды білмейсің ғой. Сонымен олар тәтті тәтті деп жеп алған. Сол кезде алғаш тамақ жасаған, сол кезде есімде. Содан әйтеуір ешкім үйреткен жоқ. Адам өз басына түскеннен кейін жайлап үйреніп кетеді деген ғой. Енді магия кухни бізде макарон өнімдері бар, жаңағы макарон деп айтып кетті, сөзде сөз шығады ғой. Мінекей отандық өнім біздің бағдарламамыздың атынан шыққан, мінекей осындай керемет макарон өнімдері бар. Сол кезде осы макаронды қолдану керек еді. Егер тағы да құрылыс жасайтын болсаң, макарон өнімдерін сағынатын болсаңыздар, макарон өнімдерін қолдануға болады. Оны мамама беріп қою керек сияқты. Болады ғой. Керемет. Иә, соны енді үлгере алмай қалдым. Өте жылдамдығың өте шапшаң екен. Иә. Бәрі тез болады. Нағыз аспаз сияқтысың. Соның 3-тен 1 бөлігін салсақ тұздығымызға, иә. 3-тен 1 бөлігі. Осы тұрған күйінде ғой. Бұл жерде ме? Жеткілікті сияқты. Бұл тұздығымыз бір жағынан дәм берсе, бір жағынан жаңағы пармезанымыз дәм берсе, бір жағынан тұздығымызды қоюландырады. Яғни кейбіреулері жаңағы тұздықты қоюландыру үшін жаңағы ұн немесе крахмал қолданып жатады. Мінекей біз бүгін қарапайым пармезан ірімшігін қолданамыз. Біз крахмал қосамыз, көбіне жеңіл ұннан гөрі. Иә, ең оңай жолы негізінде көбінесе тұздықты немесе сорпаны, тағамдарды қоюландыру үшін крахмал қолданып жатады. Ал енді Айдын өзің айтшы енді, өзің анаңның қолынан жеген ең дәмді тағамдарың қандай енді? Енді
кішкентай кезімізден жүрген кезде бұл кісі жұмысбасты болды. Оны шынын айтып көрген, мойындай көрген. Өйткені азында кетеді, таңертең мен кешке дейін жұмыста болады деген сияқты. Бірақ бұрын тағамды енді өте күшті жасады деп айналмаймын, бірақ өте жылдам дайындайды мен сияқты. Жаңа айтып жатсың ғой, мана сен өте жылдам. Бұл кісі келеді, жұмыстан келген кезде бір 10-15 минутта тамақ дайын болады. Ол қандай тағам болмасын, айтыр, оны біз дайын болады, білмеймін қалай дайын болатынын. Өте дәмді. Етті мен алдын ала пісіріп қоямын. Алдын ала пісіріп, алдын ала пісіріп қоя деген ғой оны. Етті пісіріп қоямын, қайнатып, үнемі қайнатып, холодильникте пісіріліп тұрады менде. Сондықтан қалған нәрсе енді бізде тез ғой. Кез келген нәрсені тез пісіреміз да, етті дайын, уже піскен ет болғаннан кейін. Қолдана бересіз ғой. Соны ойлайды, мамам тамағы тез пісет, бұлар ана мамам бір сиқырлы нәрсе істейді. Сиқырлы асы деген өзі содан қалған шығар. Сиқырлы нәрсе жасайды. Сиқырлы асы сіздің үйіңізде де бар. Иә, біздің үйде де бар. Иә, ал енді Рүстем, бұл кісінің қолына тамақ жеп көрген жоқпыз енді, бірақ енді күнде әйтеуір бір жерге апарады. Мен өзім тамақ істемеймін, бірақ тамақты жақсы жеймін да. Жақсы жерлерден тамақты жейміз, осындай пестаны. Енді біраз жерден жеп көрдім, бірақ мына сізді рецептеріңізді бірінші рет көріп тұрмын енді. Иә, басқаша екен. Олар ең жақсы ингредиенттерді табу үшін жаһанды шарлауға дайын. Одан басқа таңдау жоқ. Өйткені олар жақындары үшін ас дайындайды. Ал олардың жақындары өте көп. Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Мінекей, майымыз қызды, табамыздағы кішкене сарымсағымызды қуырып аламыз. А, бірінші сарымсақ саламыз ғой? Иә, бірінші сарымсағымызды салып, қош иіс беріп аламыз. Сарымсақты қатты қуырудың қажеті жоқ. Азғантай ғана қуырсақ жеткілікті. Келесі пиязымыз бар. Саламыз. Yeah. Пиязымыз кішкене көп тұра қойып қойдым. Көрдіңіз ғой, аспазың өзі Руся. Көрдің ғой. Осы жеткілікті сияқты бізге. Енді бұл жерде қазір біз теңіз шаяндарын қуырып аламыз. Енді өздеріңізге мәлім, теңіз шаяндары өте тез дайындалады. Енді мен түсінбей тұрғаным, сол теңіз шаяннан басқа қолдануға бола ма? Теңіз шаяндарынан басқа, егер қаласаңыздар, балық қолдансаңыздар болады. Балықтың түр-түрін қолдансаңыздар болады. Ақ балық, қызыл балық, немесе тауық еті қолдансаңыздар болады. Немесе сиырдың сүбейі. Яғни жаңағы жұмсақ тез пісетін сүбей етін қолдансаң болады. Яғни бұл тұздығымыз өте нейтралды, өте барлық етпен де көкөніспен де үйлесе береді. Енді үйде үй жағдайында қандай нәрсе заттар бар, сол қолдануға болады. Иә. Тек қана тұздығымыздың рецептін ауыстыруға болмайды. Шынайы деген мынау теңіз шайына көп болды жемегелі негізі. Мінекей пиязымыз қуырылды, теңіз шаяндарымыз тазаланған, алдын ала дайындап алдық. Бұл көз мөлшерімен, уақыт мөлшерімен қанша уақытта қуырылады? Уақыт мөлшерімен біздің спагеттиіміз 6-7 минутта піседі. Қайнаған суда, егер суыңыз алдын ала қойып қойсаңыз. Теңіз шаяны? Теңіз шаяндары ары кетсе 5-6 минут уақыт алады. 10-15 минут уақыт ішінде песто соусына спагетти дайын болады. Дайын болады шығады. Ой, керемет. Иістің өзі сіздерге барып жатыр ма? Иіс жеп отыр. Негізінде жалпы теңіз өнімдерінің спагетти болса, макарон өнімдеріне теңіз өнімдері қосылса, онда пармезан ірімшігін қоспай қоямыз. Қаласаңыздар, оны бөлік беруге болады. Бір тәбетті ашып тұрғандай. Мінекей. Бізді дайын болмай, қазір жегін деп тұрған сияқты отырды. Иә, бұл өте тез дайындалады. Мен шейлі қызанақтарын тұрау керек па? Тұрау қажет, иә. Қандай тұру керек? Екіге бөлсек жеткілікті. Шейлі қызанақтар ғой, иә. Енді айтын, өзің жақында бір шетелге барып кепсің. Канада елінде болып кепсің енді. Иә. Ол жақтың тамақтану мәдениеті, ас мәзірі қандай енді? Енді Канада бірінші рет барғаннан кейін ол жерде енді бірден ауа райына қарайсың, одан кейін тағамына қарайсың. Бірақ мен өтірік айтпай қояйын. Бір 10 келі ма, 9 келі кәдімгідей салмақ тастадым сол кезде Канадаға барған кезде. Оны анам деп біледі. Салмақ қостым деп айтатын шығар деп ойласам. Жоқ, 9 кило тастадым. Бәрі таңғалады. Сен қалайша тастадың? Ол жақта енді біз сияқты ет, жаңағы көп, біз енді ет тағамдар өте көп қой. Ол жақта ондай көп қолданбайды негізі. Қамырдың өзін көп қолданбайды ол жақта.
Енді сол себептен ғой, ояқта көбінесе жеміс-жидектер, одан кейін етінің өзі майлы да ояқта. Қалай айтсақ болады, мысалы барбекю дейді ғой, мысалы дайындаған кезде жаңағы сиырдың еті болсын, майланын тіптен енді біреуін жегеннен кейін екіншісіне қайтып жоламайсың. Бірақ енді оны күнде барбекюді қолдана берсең, кәдімгі семіресің негізінде, салмақ қосасың. Бірақ енді біз соны жей алмағандықтан көп жеміс-жидектерді қоп қолдандық, сонымен салмақ тастауға тура келді. Одан кейін пицца дейді ғой кәдімгі. Жолда келе жатып барады, сондай нәрселерді көп жейді адамдар. Бәрекелді. Соусқа құйдық қой. Иә, соусымызды құйдық, спагеттиімізді араластырдық, яғни соусымызды ең соңында құямыз. Енді тек қана тарелкемізді алып, салу ғана қалды. Өте жылдам тағам түрі. Бірақ маған Польшаның тағамдары ұнады бірақ. Польшаның? Иә. Несімен ерекше екен? Кішкене ұқсайды екен. Енді ол жақ біз анау мысалы борщ тағамдары, сорпа, енді мен өзім сорпаны жақсы көргеннен кейін бірден бірінші тағамға қарай бет бұрамын да. Сорпалар кішкене бізге жақын болды ма? Әйтеуір біздің қазақ елінің кішкене осы тағамдарына жақын болды ма? Дайындалатын асыр. Соң кішкене бір сол жағы ұнады. Негізі ер адамдарға жаңағы әйел азаматтар дейміз ғой. Мына болды ғой. Иә. Әйел азаматтар кішкене ер адамдарға осы кереме дәмді тағамдар жасап тұрса, ер адамдарға ештеңе керек жоқ қой. Сондықтан бұл әңгіме бекерден бекер айтып жатқан жоқпын. Біздің негізі басымыз бос деп қойдық. Сондықтан да Құдай қаласа жақсы-жақсы келіндер кездесіп жатса, анамыздың қолынан өтіп жатса, талғамына сәйкес болып жатса дегенім ғой енді. Бәрекелді. Мінекей спагеттиіміз дайын. Қаласаңыздар біздің три желания өнімін ұсынатын спагеттиге арналған ерекше тұздық бар. Оны да қолданып бірге жесеңіздер болады. Арнай спагеттиге арналған соус. Арнай спагеттиге арналған. Осында керемет тұздық. Енді жалпы өзің жаңа бойдақпын деп жатсың ғой. Енді тамақ жасаудан қандай бір нормативтік нормалар ұстану қажет енді қыздардың құлақтарын алтын сұра енді. Көпшілік қызға арман болып жүрген шығарсың енді. Мана соны бірінші анамызға сұрақ қойсын. Анамызға қойшы, одан кейін өзім жауап беремін. Фарида апай енді қыздарға айтар едім, жігіттерді, жақсы жігіттерді өзімізге жолдас қылғымыз келсе, жақсы өнерлі, осы тамақты жақсы дайындайтын қыздар болсын. Мінекей, құрметті қыздар, біздің сиқырласу бағдарламасын үзбей көріп, осындай неше түрлі ас мәзірлерін үйрене беріңіздер. Сонда осындай айдын сияқты арман жігіттің жүрегіне жол тауып қаларсыздар. Ал біз бағдарламамыздың екінші бөліміне көшеміз. Экраннан ажырамаңыздар, біз қайта ораламыз. Тұздығындағы спагеттиді әзірлеу үшін алдымен спагеттиді суға пісіріп аламыз. Сонан соң тұздықты дайындаймыз. Райхан және ақжелкен сарымсақты блендерге салып, үстіне күнбағыс майын құйып араластырамыз. Сосын пармезан ірімшігін салып, тағы араластыру керек. Табаға май құйып, сарымсақ, пияз және ашаяндарды тұзбен бұрыш салып қуырамыз. Пісіпкен спагеттиге күнбағыс майын құйып, бір араластырамыз да қуырылып жатқан ашаяндарға қосамыз. Оның үстіне тұздықты құйып араластырамыз. Дайын болған тамақты тәрелкеге салып, черри қызанағы, лимон және көк шөппен әрлейміз. Ас болсын! Құрметті көрермендер, бұл ең дәмді бағдарлама сиқырлы ас үй. Естеріңізге сала кетеміз, бүгін телерадио жүргізушісі Айдын Жасыбай бізде қонақта. Мінекей бүгін черри қызанақтары және салат жапырақтары бар, жалбыз жапырақтары бар, қарбызбен салат болады. Өте керемет. Өте керемет. Бірақ енді осы қарбызбен жасалған салаттардың бірінші ішінде отырмын, мойындаймын. Жазғы салат, қазір мезгіл, нағыз шөлін қанатын, әрі көңілді көтеретін. Мінекей ол үшін бізге қарбыз қажет осындай. Мінекей мынандай керемет балғын қош иісті жалбыз жапырақтары, бірнеше дана черри қызанақтары қажет, салат жапырақтары, болмаса басқа да жапырақтар таңдап алсаңыздар болады. Одан кейін бальзам сірке суы қажет, керемет тұздығымыз үшін қоңыр қантымыз керек. Мінекей өте қош иісті бұл да. Енді бұл жерде тұз, бұрыш ештеңе қолданбаймыз. Барлығы осы тұздығымыздың ішінде бар. Бәрекелді. Ең алдымен бізге ыдысымыз керек. Мынандай осыған черри қызанақтарын турап сала берсең, ал мен қарбызымды турай берейін. Так. Осы қарбыз дейміз, онымен қоса қауын дейміз. Көп байқамаймын осы қауынмен жасалған, қарбызбен жасалған. Сіздер жасап көргенсіздер ме? Мен енді өзім жеп көрмеппін, бірақ қауыннан, қарбыздан варенье жасайды екен. Ол да керемет болады екен. Тосап жасайды, иә? Иә, тосап.
қазақшасы. Жоқ, осы мен ойлап отырдым, осы салатқа қауын қосуға болмас па еді? Қауын қосуға да болады. Болады, иә. Қарбыз біздің ағзамызға өте пайдалы, бүйрек жолдарымызға өте пайдалы. Осындай жаз кезінде негізі әр нәрсе өзі мезгілімен өседі ғой. Жаз кезінде осындай қарбыз дауындарымыз, қауындарымыз өседі. Яғни бұл бізге бір мүмкіндік, бүйрек жолдарының іш құрылысымызды емдеп алуға, жаңағыдай демалдырып алуға деген сияқты. Сол себепті осындай мүмкіндікті пайдаланып, қолдан жібермей осындай дәмді салаттар дайындап. Қазір ет қымбат болып тұр, осы көкөніспен қоректеніп өзімізді. Иә, үнемдеу дейсіз ғой. Иә. Дұрыс айтасыз. Сала берсең болады. Сала болады ғой. Енді жалпы айдың өзің диета сақтанасың ба енді? Негізі ма? Иә, негізі енді. Негізі мен білеміз ғой, өнер адамдары теледидар алдында, көрермендердің алдында әрқашан шадырап, осындай әдемі болып жүру керек. Енді диета сақтап атады. Диета сақтаймыз. Сақтағанда бізде не? Мен диетам былай. Мынасы. Енді көрермендерімізге қызық шығар. Қандай диета ұстайтын жігіт деп тұрғанша, менің диетам нан жемеймін. Болды. Айдын үйге келеді ғой. Сонда енді ет асамыз, қамыр болады ғой. Енді бауырсақ жасаймыз, күнде жеп отқан жоқсың ғой, же деп. Иә. Ой, мама, мен осы 2 күн, 3 күн ондағы келетін күні де. Сол 2 күн, 3 күнде мен дейді, толып баратырмын дейді. Мен айтамын, 2 күн, 3 күнде адам тола ма екен? Бір айда толады. Ол десем, жоқ, мама дейді, мен 2-3 күнде дейді, сондай полный тамақ жесем толып кетемін дейді. Сонымен жаңа өзін ұстап нан жемейді. Сосын мен де айтамын, онда нан жемей, басқа тамақтардың бәрін жей бер. Осы көкөністі көп араластырып жесе тамақпен қорытып жібереді ғой. Иә. Мінекей жеңіл ғана тұздығымызды дайындап аламыз. Қоңыр қант пен бальзам сірке суын араластырып аламыз. Бальзам сірке суында жаңағы қышқылды заттар да бар, тұзымыз да бар. Яғни бұл жерге тұз, бұрыш ештеңе талап етпейді. Бәрекелді. Үстіне құямыз ғой. Иә, үстіне құйып аламыз. Негізі үйрену болатын салат екен. Иә. Бальзам сірке суы бұл арнайы өңдеуден өткен, яғни осындай салаттарымызға, басқа да тағамдарымызға, салқын тағамдарымызға жақсы үйлесім таба алады. Мына гүлді деймін да, мына қыздарға гүл өтіп сыйлап жүруге де болады екен. Бұл жалбыз жапырақтары қазіргі мезгілде өте көп. Турап, иә, үзіп-үзіп сала береміз ғой. Майдалаған дұрыс па? Бұл бір балғындықтың, қош иісін, тәбет ашатын шөптің бір символы ретінде. Мінекей, қантымызды толық ерітіп аламыз. Яғни соусымыз қатты қою емес, қатты сұйық емес консистенциясы болу керек. Бәрін құямыз ба, әлде қалай? Бәрін емес, мөлшерге қарай құяйық. Өйткені бальзам сірке суы кішкене қышқыл дәмді ғой. Сондықтан яғни қарбызымыз бен черри қызанақтарымыздың мята жаңағы жалбыз жапырақтарымыз бар, дәмін бұзып жібермеу керек. Яғни бұл жерде бәрі мөлшермен орынды болғаны үшін. Өйткені әрқайсының өзіндік дәмі сезіліп тұру керек. Осы жерде бір қияр болса деп қоямын да қалай. Енді әркімнің импровизациясы. Иә, әркімнің әрине жаңағыдай қалауына, тұтынуына байланысты қолдана беруге болады. Алма қосып жіберіп деп қойып ішіне. Дұрыс айтасың, алма қоссақ та жақсы. Өкішсен өткізсіне қосып жіберсек. Бірге дайын ғой біздің салатымыз, иә? Біздің салатымыз дайын. Тәрелкемізге. Ауымыз бұл керек емес сияқты. Салайық. Салат жапырақтарын араластырып жіберейік ек кішкене. Кішкене араластыруға болады ғой. Көп емес, мөлшерінше. Мынау Манас тураған жапырақ, мынау Айдын тураған жапырақ деп қазір өздеріңіз қалайсыздар қазір. Яғни біріншіден бұл түсін әдемілік береді. Түр әлпетін өзгертсе, екіншіден бұл шөптеріміз, көкөністерімізбен жақсы үйлеседі. Дәмді тағамдарды жасайтындардың қатарында әйел азаматтар емес, осы нәзік жанды арулар емес, осы ер азаматтар екен. Манасын екеуміз сияқты. Осым деп. Естеріңізде болсын. Құрметті көрермендер, спагеттиіміз де, салатымыз да дайын. Сәлден соң қайта ораламыз. Бізбен бірге болыңыздар.
Жидекті салатты әзірлеу үшін алдымен тұздық дайындау керек. Ол үшін бальзамды сірке суға қоңыр қант салып араластырамыз. Черек қызанақтарын екіге бөліп турап, қарбызды қасықпен алып, ыдысқа саламыз. Оның үстіне жалбы жапырақтарын қосамыз. Сосын қоңыр қант және бальзамды сірке су қосылған тұздықты құямызды араластырамыз. Салатты ыдысқа салып, салат жапырақтарымен безендіреміз. Салат дайын. Ас болсын. Олар ең жақсы ингредиенттерді табу үшін жаһанды шарлауға дайын. Одан басқа таңдау жоқ. Өйткені олар жақындары үшін ас дайындайды. Ал олардың жақындары өте көп. Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Құрметті достар, мінекей Айдын екеуміз екі бірдей тағамды жарты сағат ішінде дайындап шықтық. Ал енді Айдын, бүгінгі мәзір өзіңе ұнады ма? Өте қатты ұнады. Енді мана сенді көптеген достарым сұрауы мүмкін, шынымен де осы тамақ сен жасадың ба деп сұрауы мүмкін, сол кезде иә жасады деп айта саласың. Иә, маған өте қатты ұнады. Әсіресе салат қатты ұнады, спагетти қатты ұнады. Енді мынау спагеттидің тұздығы өте керемет болып тұр. Өйткені мынау дәмін татып алады. Енді қазір дәмін татып көргеннен кейін бірден белгілі болатын сияқты. Әлбетімізде. Олай болатын болса, бүгін бағдарламаға келіп, анаңмен келіп, бауырыңмен келіп, мінекей осындай қызықты өткізгендеріңіз үшін барлықтарыңызға мың алғыс. Енді бағдарламамыздың атынан мінекей Евразиан Фудс Корпорейшнның осындай три желания золотой горы шедевр өнімдеріне толы осы себет. Бізге ғой. Иә, сыйлық. Бәрі сіздер, иә. Қыздарға бір сыйлық қылып атады деп жүрген көрдім. Көп рахмет. Ортаға келіңіздер. Дәмін көрсек па деп. Дәмін. Көруге рұқсат. Ең бірінші анамыз бастасын енді. Әрине. Бұл кісі енді. Анамыздың жолы үлкен. Иә. Мына енді мынау сыйлықты дәл қазір осы жерден көрермендердің бәрі көріп тұр ғой енді. Анама сыйлық ретінде. О, керемет. Мына енді біз барып осы екі жігітпен біздің бүгінгі бас аспазшы баламызды шақырып тағы да осыны бір қайталап үйде. Мынау енді репетиция болып тұр бізге. Үйде тағы да бір қайталап. Дұрыс айтасыз. Керемет тамақты бәріне ауыз тидірсек керемет болатын шығар деп ойлаймын мен енді. Сол үшін осыны бәрін қолданамыз енді. Иә. Мінекей. Көрермендерге сөз береміз. Три желания, мінекей шедевр ма? Иә, керемет. Мына жерде бірнеше түрі тұр енді. Мынау не мынау? Жібереді, жібереді. Арбузды жеп көріңдерші қалай болар екен. Мен жасағам ғой. Керемет екен. Керемет екен ол. Кәне, салатты көріп айтып жіберейін мен енді. Өте керемет. Манас. Дәмді болып тұр. Енді бағдарламаның шешімін фаридапай шығарады. Басқаша болады екен. Шынында мынау жаңағы қантпен жасаған тұздық. Бальзам сірке суы. Мен ойлаған едім мына иә, помидордың да қызанағымыз да біздің сулы ғой. Қарбызымыз да сулы. Екеуінің араласып қандай болар екен дәмі десем жоқ шынында. Мынау ненің сиқыры болу керек қанттың. Екеуін бөлек-бөлек ұстап тұрады екен. Иә, бұл қоңыр қантты арнайы таңдап алды ғой, өйткені қоңыр қанттың да өзінің ерекше дәмі бар. Сондай екен. Бөлек-бөлек тұр енді. Керемет дейсің. Мен бұндай жеп көрмеппін. Қарбызды бөлек жегенбіз енді. Мен міндетті түрде бұны өзімнің ұжымымда көрсетіп енді бір анда-санда осындай бір экзотикалық салат жасап тұруға тұрарлықтай. Алматыға барып демалғандағы менің бір керемет үйреніп келген салатымның бірі аты не? Жидекті салат. Жидекті салат болады. Ал астан алыңыздар. Ас болсын. Жеп көрейін. Өте керемет. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақытта осымен тәмам. Әр үйлеріңіз мерекелі, берекелі, көңіл күйлеріңіз жоғары болсын. Сау болыңыздар.
азырғаны жүйектен алынғандай. Три желания кетчуба табиғаттың өзі жасаған.